Абай облысындағы киелі қоңыр әулие өңгіріне жақын жатқан Тоқтамыс ауылы интернетке қосылды. Енді туристердің қатары артуы мүмкін дейді мамандар. 700-ге тарта тұрғыны бар елді мекенге 4G интернет желісі қойылды. Жыл соңына дейін Абай ауданындағы 2 ауылға да интернет бағаны құрылады. Бүгінде өңірдегі 330 елді мекеннің 90-ға жуығында интернет жоқ. Түйткілді мәселені шешу үшін аймақта жол картасы бағдарламасы әзірленді. Ауылда интернет болмағандықтан біз көбіне мектепке келетінбіз. Мектепте Wi-Fi жайында бізде өте аз кісіге ұстайтын, оның өзінде толып кетсек қатып істеп жататын. Сондықтан бізге сабақ жағынан да негізі ақпарат алу өте қиын болатын. Әрине кітапханаға келіп іздеп жату, ол кітаптар болмай қалуы мүмкін. Сондықтан да біз интернеттің арқасында көптеген мүмкіндіктерге ие болдық және де алыстағы туысқандарымызды видеодан көре алатын болып жатырмыз қазір таңда. Сіз бұл ауылдың маңында Қоңыр-әулие өңгірі орналасқан. Ол өңгірге жаңағы басқа облыстардан тіпті шетелдерден қонақтар келіп жаңағы ем алып жатады. Оның жаңа интернеттің қосылуы ол жердегі жаңа туризм дамуына да өзінің үлесін қосатыны сөзсіз. 2023 жылы ауданымызда Медеу және Сажал ауылдары интернетпен қамтылған. Бүгінгі күні міне 24 жылы Тоқтамыс ауылы интернет желісімен қамтылып отыр.